Армысыздар ардақты ағайын, қайырлы күн, қадірлі телекөрермендер, эфирде сырласайық бағдарламасы. Ал бүгінгі эфирдің тізгіні менде, яғни Күнсұлу Тұрымбек қызында, сіздерменен әр сейсенбі, бейсенбі тікелей эфирде қауышып жүрміз. Өте қуаныштымын. Сонымен бүгінгі біздің тақырымызға келіп отырған сұлу, үнемшіл ханымдарымызбен таныстырып өтейін. Әсел Жарасқалиқызы, қаржы маманы, эксперт, және де Маржан Әміртай, блогер. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Қалдарыңыз қалай? Шүкір Аллаға. Өмір ғажап, мен өмірді сүйем дейміз, сіздерді қаржы сүйемі, жалпы қаржыгерлер ханымдар. Ол қаржыға қалай көз қарасыңа байланысты. Өте, өте керемет, маманның жауабы, бәрекелді. Жалпы ақша жинай алмайым дейтін адамдарға не дейсіздер? Біздің кейде жасыратыны жоқ, біз қазақ кредит алып той жасаймыз. Кредит алып, басқа көп нәрсені, жаңығы кредит деген бір не бар. Мысалға, әбден баттық, белшемізден баттық. Енді содан арылудың жолында біздің сырласайық бағдарламасы қазақтың қыз келіншектеріне құнды-құнды ақпараттар берсе, әсте-әсте ақырындап шығып кету үшін. Ақша жинай алмайтын ханымдарға не дейсіздер? Олар қандай адамдар? Ақша жинай алмайтын азаматтар, жалпы ол мақсатсыз азаматтар деп есептеймін. Неге десеңіз, кез келген ақшаны жинау үшін ең бірінші мақсат болу керек. Ақша өзімен өзі жинай алмайды. Және де өзіңіз айтып кеткенде несиелер жөнінде айтатын болсақ, несие ең оңай ол несие алу, ең қиыны ол сол несиені төлеу. Сондықтан көп уақытта біздер жаңағы жұрттан қалмау мақсатында, көштен қалмау мақсатында көп уақытта қарызға өмір сүріп үйренеміз. Жалпы алдын ала несие алу деген, ол қарызға өмір сүру дегеннің сіз алдын ала, сіз жетпеген неңізді алдын ала алуыңыз. Сондықтан міндетті түрде жалпы қарызға кірер алдында мақсат қойылуы тиіс. Ол мақсаттың ішінде алдын ала несиені мен жабалам ба? Қай уақытта жабалам деген сұрақтар. Енді өкінішке орай жаңағы өмір болғаннан кейін қиын тығырыққа тірелген кездерде болады. Ол кездерде әрине жаңа несие алу арқылы бір сұрақтарды шешуге болады. Бірақ жалпы өмірімізді Алла Тағала бергеннен кейін өзіміздің белгілі бір өміріміз бар. 10 жылдық, 20 жылдық, 50 жылдық Алланың берген күні. Сол уақытта адамның өсуіне байланысты жалпы адамда жоспар болу керек. Негізінде енді қаржыгер ретінде мен қаржы тілінде егер сөйлесетін болсам, жалпы қаржылық сауаттылыққа үйрететін болсам, әр азамат өзіне 3 мерзімді мақсат қою керек, қаржылық мақсат. Ол дегеніміз қысқа мерзімді мақсат. Қысқа мерзімді мақсат дегеніміз ол қысқа уақытта бір көйлек алу, жаңа несиені жабу, немесе жаңа әке-шешесіне көмектесу. Ал орта мерзімді мақсат қоя білу керек, ол жаңағы машина сатып алу, немесе орта мерзімді мақсат деген бүгінгі қаржысына сәйкес болу керек. Және де ұзақ мерзімді мақсат, ол жаңа жылжымайтын бөлек алу, немесе шетел аралау, тағы да басқа жаңа білім алу, бала шағасына білім беру мақсаттағы осы қаншалықты азаматшада мақсат қалыптасқан болады, соншалықты әр адамның өзінің мақсаты болады. Ал ол мақсатқа міндетті түрде қаржылық жоспар жасай отырып жетуге әбден мүмкін. Бәрекелді, бізде қаржыгер ханымға туындайтын, қойлатын сауал көбірек болатын сияқты. Өйткені біздің басты мақсатымыз да сол, біздің қазақ қыз келіншектерін отбасында келіп жатқан қаражатты дұрыс орынды орнына жұмсау, үнемдеу арқылы отбасының қаржылық қамтамасыз ету, мысалы, қиындыққа ұшыратпай. Ал енді Маржан ханым, сіз өзіңіз не дейсіз? Қайырлы күн. Өте қуаныштымын. Алдымен амандасып өтейін. Қонаққа шақырғандарыңызға рахмет. Асыларына дегеннен кейін бірден келісім бердім. Жалпы бұл тақырыпта үлкен білім болмаса да өз тәжірибемен, практикамен бөліскім келеді. Сөйтіп ғой. Иә, бұл жерде енді көбірек маман айта жатар. Жалпы өз ойым, ақша жинау деген ол да бір өнер сияқты. Көп адамның қолынан келе бермейді ол да. Яғни тиын теңге құру, оны бір үлкен сомада жинау, өзінің қажетіне жарату деген сияқты, ол да бір тиянақтылықты, ұқыптылықты, сараңдылық емес, бір жоспарлай білуді, сондай бір ұқыптылықты қажет ететін сияқты. Жаңа жоғарыда өте орында айтып кетті, ақша жинай алмайтын адам мақсатсыз адам деп. Жалпы ақша жинау үшін адамға ең бірінші мақсат қажет. Қандай қажеттілігімді өтеймін? Мысалы, тұрғын үй алам, көлік мінем, тағысын тағы алдын ала жоспар құрып, соған қарай ақшасын жинаса, ол бір мотивация болып тұрады деймін. Анаған жеткенге дейін жаңағы адамға барынша тиянақты ұстап, өз контроль жасап, өз қаражатына
мен солай ойлаймын. Үнемшілдік деген жақсы қасиет пе? Үнемшілдік деген үнемшілдік ол сараңдық емес. Үнемшілдік ол сабырлық. Егер бұл ақшаға қатысты айтатын болсақ. Неге десеңіз, жалпы бізде сабырлық жоқ болады да, көп уақытта біз тез алғымыз келеді, тез қол жеткіміз келеді. Осындай бір зымырап атқан тез заманауи уақытта бізде сол дүниелерге тез қол жеткіміз келеді. Жалпы үнемшілдік бойынша шетелдік эксперттердің айтуынша, үнемшілдік ақшаны үнемдегенше көп ақша табуға тырысты дейді. Ал мен айтар едім, жалпы ең бірінші қаржылық мақсатта адамның қаржылық сауаттылығын ояту аясында ең бірінші қадам ол бүгіндегі өзіңнің қаржылық орныңды белгілеу, анықтау және соны мойындау. Біздерде ең қиын нәрсе жалпы біз мойындағымыз келмейді. Біз бір ана көгілдір очкимен, розовый очкимен жүрген адамдар сияқтымыз да, қарызға батып жүрсек те бүйтіп шашып жүргенін жақсы көреміз да. Сондықтан бұл жерде анықтау, белгілеу, мойындау ол ең бірінші саты. Егер сіз өзіңізді отырып, мысалға көп уақытта мен өзімнің блогымда айтам, Инстаграмда қаржылық сауаттылықты мен тегін жүргіземін, Асеке ханым парақшасында. Қандай берекелі? Өзім 20 жылдық қаржыгермін. Мен осы 20 жылдық банк саласындағы еңбегімде бай болып отырып, кедей болған адамды көрдім, кедейленіп кеткен, жаңағы ауқаты түсіп кеткен. Ал кедей бір тиын бірін тиыны жеткісіп жүріп отырып, оның ауқаттанып кеткенін көрдім. Ол өмірлік менің практикада болған нәрсе. Ол неліктен бай жүріп, аяғыңды алшаң басып, қымбат несиеге кіріп, мен ертең төлей салам деп. Егер мысалға мен өзімнің жеке эксперттік жаңағы көзқарасымды айтатын болсам, алдыма келген өзім кредиттік эксперттік болып та жұмыс жасадым 15 жыл бұрын. Сол кезде бәрімізде ол басқа барлығына келісті. Алат, мен 2-3 айдан кейін төлеймін дейді. Ал ол 2-3 айдан кейін төлемейді. Ол қалай 12 айға алынды ма? Сол мен 1000 адам, 2000 адам, 100 000 адамды алып көрген кезде, сол 100% азаматтың 90-95% өзінің уақытылы соңында төлейді. Ал негізінде басында жоспарлаған кезде ойлаймыз, ана жерден маған басқа ақша келеді, мынаны сата салам, орнына қоя салам, жаба салам, барлығы бір оңай, өте жаңағы жеңіл ойлау да, және де үстем ойлау. Бір жаңағы нарықтағы нәрсе, оңай көру, үстем ойлау, өзіне деген бір жаңағы бонус дейді ғой, өзіне бір қосымша бонус беру арқылы солай шешім қабылдайды. Сондықтан міндетті түрде үнемдеу деген сөзіміз айтатын болсақ, егер өзінің қаржылығын анықтап мойындайтын болған жағдайда, сол жерден бастап өзінің шығыс кірісін қолға алса, сол арқылы үнемдеу арқылы өзінің бір тұрақты қаржылық сатыға жету керек. Тұрақты қаржылық саты дегеніміз ол ай сайынғы алынып отырған кірісінің шығысынан көп болмауы. Көп уақытта мен тапсырма беремін үйге, біздің халыққа, біздің қазақ қыздарына, жалпы қазақ еліне. Кіріс пен шығыс есепте десем, барлығы айтады, менің кірісім шығысымнан аз дейді. Сол үйге келетін зарплатасынан шығып отқан шығысы көпті. Мен айтам, олай мүмкін емес. Егер ортасында несие алғансыз, біреуден қарыз қалып отырсыз, немесе біреу сізге қарыз болып ақша келді ме десем, иә солай екен ғой дейді. Ешқашан кіріс пен шығыс ол тең болмаса жаңағы шығыс көп болмау мүмкін. Болмайды, олай болғызбау да керек. Сондықтан жалпы егер біздің шығысымыз кірісімізден көп болса, біз әр уақытта қарызға өмір сүреміз деген сөз. Сондықтан ең бірінші мақсат жалпы қазақ елінің қаржылық сауаттылығын ояту мақсатындағы менің жеке патриот ретінде, қазақ қызы ретіндегі менің мақсатым сол сауаттылықты ояту. Сол деңгейге біз жетсек, анықтап, мойындап, сол кезден бастап, өзіміздің кіріс шығысымыз реттеген кезден бастап, біздің қаржылық жаңағы тұрақтылығымыз басталады. Бізге де дәл қазіргі керегі осы, өйткені расында да тапқан табыстың 80-90% жаңағы қарызды жабуға кетеді, қалған 10% қайтадан сол баяғы ненің әңгімесіне. Статистика айтсам бола ма? Айта қойыңыз. Мен өзімнің жеке статистикамды айтайын. Өзім қаржылық сауаттылық аясында сабақ берген кезде мен осы статистиканы жүргізген болатынмын. Біздің қазақ елінің 100 адамның 90% айлықтан айлыққа дейін өмір сүреді. Ал 100 адамның 80 адамы ай сайынғы алатын табысы, алатын жаңағы шығатын шығысымен бірдей. Сондықтан неғұрлым біз өзіміздің қаржылық сауаттылығымызды арттыра отырып, бүгінде үйдегі
жаниялық жауапкершілікте кірісті қолға, кірісті шығысты қолға алсақ, сонда ғана бізге жаңағы алдағы болашағымыз, мақсатымыз айқын болады. Мынадай жағдай бар ғой, өмір бірақ рет беріледі деп жатады. Бұл дүниеде өзіңмен бірге ештеңені алып кетпейсің деп жатады. Е? Бұл өмірге бірақ рет келгеннен кейін ел көріп, жер көріп, әдемі көрікті үйде тұрып, жақсы тамақтанып, жақсы білім алып, жақсы киім киіп деген сияқты қағиданы ұстанатындар да бар. Не дейсіз? Бұған жалпы Алла Тағала бізге өмір сүруге мүмкіндік берген кезде өмір сүруді қарызға сүр деп айтқан жоқ. Қандай керек? Жақсы ішкім келе ме? Айтыңыз сосын, тағы да қайталап жіберіңіз. Алла Тағала бізге өмір берген кезде сен бұл өмірді қарызға өмір сүр деп айтқан жоқ. Және де өлген кезде артыңнан мұра қалсын, несі емес. Бүгінде жаңа кешегі соңғы COVID кезіндегі қанша біздің қазақ азамат, азаматшылар, нан табалары өліп кетті, нан табарлар өліп кетті. Сол кезде арттарына не қалып жатыр қазір? Жылап жатқан бала шағасы 3-4 айлап жейтін наны жоқ, нан табары өліп кетті. Сондықтан мендегі бірінші ұстаным мұра қалдыру. Біріншіден. Екіншіден, бір күн өмір сүреді екеміз деп оңды-солды ақша шашуда ол берекесіз. Егер жақсы өмір сүргің келе ме, ешкім ешкімге жақсы өмір сүруге шектеу қоя алмайды. Өмір сүр, жақсы өмір сүр, адал тамағың жақсылап іш, жақсы үйде тұр. Бірақ оны еңбекпен, бизнесіңмен айналыс, еңбекпен жұмыс жаса. Жалпы өмір дегеніміз ол риск қой, тәуекелі. Санаулы тәуекелі болады, санаусыз тәуекелі болады. Жалпы санаулы тәуекел дегеніміз осы қаржы әлемінен келген дүниелер. Енді мен көп қаржылық терминология қолдан қиын болмай ма? Қолданыңыз, бірақ кішкене қарапайымдылатсаңыз. Мен енді қаржыгер болғаннан кейін көп қолданамын, неге десең осы істің маманы болғаннан кейін. Жалпы менің ойлайтын нәрсем, қаржылық тәуекел дұрыс болу керек. Несие алған кезде оның пайызы есептелінуі керек. Бізде халық несие алып жатқан кезде қанша пайыз алып жатқанын қарамайды. Иә. Алып содан кейін бар бір ай өткеннен кейін төлеген кезде есіне түседі. Мынауың көп қой деп шығады. Көп қой ғой. Ойбай мен 100 мың төлейді екенмін, оның 80%, 80 мың теңгесі процент екен ғой деген. Сонда бір айдан кейін оның несие төлер кезде ғана оның графикті ашып, көзіндегі розовый очкилер бәрі шешіліп, сол кезде ғана таң қалып, сол жерде анықтап атамыз. Сондықтан жалпы несие алған кезде тиімді несиелер де бар. Қаржылық жаңағы ипотекалық тиімді несиелер бар. Бизнес дамыту басқасына жаңағы аясындағы мемлекеттік және банкаралық жеке кәсіпкерлердің сол жерде өте жаңағы ұзақ мерзімді, қысқа мерзімді жаңағы бизнеске байланысты, жалпы адамның ауқатына байланысты несиелер бар. Оны статистика бойынша сіздің шығысыңыз, бір апталық шығысыңыз сол барлық несиелеріңіздің төлемінен артық болмауы керек. Сонда сіз еркін өмір сүресіз, қиналмай, не ішем, не жем. Осы несиелердің кесірінен өкінішке орай бізде не басталады жанұяда? Жанұяның шырқы осы несиеден құртылады. Жанұяда ақша жетіспеген жақта несие төлемесе, банк таңертең кешке дейін шырылдатып, звондап жатса, жанұяда қандай береке болады? Әйел азамат пен ер азамат ұрсысады, оны бала көреді. Жалпы бізде социологиялық тұрғыда да бұл өте жоғарғы сұрақ деп ойлаймын. Неге десеңіз, жалпы жанұяның берекесі де қаржылық үйдегі тұрақтылықтан басталады. Жақсы. Енді Маржан, сіз өзіңіз блогер ретінде үйде жалпы осы енді қыз-келіншектерге сізді біздің қаракөз қыз-келіншектердің атынан келіп отырған көрерменіміз, қонағымыз деп отырмыз ғой. Қаншама жора жолдасыңыз бар, құрбы құрдастарыңыз бар. Үйде қаржыны кім басқарады жалпы? Сіз танитындардың ішінде. Әр отбасыда әр қалай, енді біздің мысалы отбасыда енді ер азамат әрине табады табысты, бірақ бір сөзбен айтқанда директоры бөлек, бухгалтері бөлек дегенде. Мен бухгалтердің орындамын десем де болады. Енді есепші, азық түлікті өзім аламын, отбасыдағы қажеттілікті мен түгендеймін. Енді үйдің анасы болғаннан кейін балалардың киімі деген сияқты. Тамаққа да өзім барамын, көкөніс болсын, жемісі болсын, барлығын өзім түгендеймін. Және жазып отырамын. Бұл менде бір сондай бір бала кезімде. Үнемшілдіктің бір жақсы несі жазып отыру, е? Жалпы. Мысалы енді тұрақты азық түлікті жазбасам да, мысалы көлікке, бензинге кететін нені мен жазам. Міндетті түрде жазып қоямын. Мысалы осы айда осынша екен, осы айда осынша екен деген сияқты. Бұл жазуды әрі кеңес те берер едім, өте жақсы. Мысалы енді қазіргі таңда тіпті
көп сақша да ұстамайтын болды. Каспи приложение келгелі бері көбіміз перевод жасаймыз. Сол переводтың астында да комментария қалдырып жазуға тырысыңыздар. Мысалы, таксиға, тамаққа деген сияқты. Ол адамның есебін, өзіне беретін бір есебін. Жақсы бір лайфхак. Иә, лайфхак. Айтады ғой, жалпы ақша өзі есепті жақсы көреді деп. Даже ақшаны тауып алсаң да, санап ал дейді. Қанша теңге тауып алдың, санап ал дейді. Ол санауды сондай бір есепті жақсы көреді деп. Есебі жоқ адам айтып жатады ғой. Сол үшін есеппен болғаны өте орынды деп айтар едім. Жақсы. Осы орайда рұқсат болса, мен сұрақ қойсам. Енді оқырмандарымның атынан қойғым келіп отыр да, жинау дегенде енді көбісі ойлайды ғой, қазір жалақы әрі қымбатшылық заман болып кетті дейді, мысалы. Тамақтан тамаққа жетпейді. Қалай жинаймыз дейді? Соның бір ережесі бар ма екен? Біздің ең төменгі жалақымыздың несі қазіргі таңда 60 мың теңгеге жеткіземіз, Құдайға шүкір деп отыр екен да. Жалпы біздің Қазақстандағы өмір сүру, мысалы, азық түлік корзинасы деп жатамыз ғой, мысалға, иә. Соның осы қандай немен жасалған жалпы? Ең бірінші жалпы енді кіріс шығысты реттеу керек. Қаржылық сауаттылықты ояту мақсатында және де жалпы қаржылық сауаттылық дегеніміз не? Ол ең маңыздысы қанша ақша табу да емес. Ең маңыздысы келген ақшаны үнемдеп, жолымен жұмсай отырып, қомақты бір қаржыны алып қалу. Жалпы неліктен бүгінде бізде халықта ақша жине алмайды? Неге десеңіз, келіп отырған кірістің сомасы жаңа шығыспен тең болғандықтан несие көп біздің басымызда. Бір азаматтың басына, егер біз мен статистикамен сөйлейтін болсам, бір азаматтың басында қазір орташа есеппен 3-4 несиеге дейін барады. Сондықтан біздерде ең біріншісі кіріс шығысты есептеу, екіншісі басыңыздағы несиелерді сараптау, оның ішінде ең қымбат несиесін анықтап, соны жабу. Басыңызда кредит болып қымбат, басыңызда қандай да болмасын, басқа да қарыздар бола отырып, ақша үнемдеу деген әңгіме ол болмайтын нәрсе. Егер сіз ақшаны қай уақытта сізде ол қала отырады, ақша ол егер сіздің ақшаңыздан артылып қалатын мүмкіндік. Артылып қалады тұрсын дәл осы арада. Біз тікелей эфирге телефон қоңырауын қабылдап үлгерейік, одан кейін жалғастыратын боламыз. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Шүкір, әлхамдулиллах. Ата-ананың жақсы бір сауалы өте дұрыс. Енді қаржыгер мамансыз, қалай деп ойлайсыздар? Қазір қазақ отбасыларының екінің бірінде балаларына Каспи Голд ашып беріп жатыр. Қаржылық сауаттылықты мен жай жасөспірім балаларға да берем. Мен жасөспірімдерден кері байланысым бар. Бұл орайда айтатын болсам, әке шеше тарапынан әр балаға жеке карточка ашу ол дұрыс деп ойлаймын. Неге десеңіз, жалпы баланың өзінің айлық бюджеті болу керек. Бала жаңа, егер жалпы тілмен айтатын болсақ, жанұяда барлық адам жауапты болса, ешкім жауапсыз. Ол жаңа орыстар айтады ғой, когда все ответственны, никто безответственный. Ешкім жауап бермейді да. Сондықтан бала өзінің берілген 5000 теңгесіне жауап беру керек. Балаға 5000 теңге бөлінді ме, ол сол 5000 теңгені дұрыс жаратып үйрену керек. Бірақ баланы ақша берген кезде Каспи Голд қосымша ретінде ашылады ғой. Сондықтан баланың ақша қайда кетіп жатқанын, кімге төлеп жатқанын артынан бақылап отыру керек. Бірақ енді сен бүгін 500 теңге жібердің, 100 теңге жібердің деп күнделікті оны қайта қатты қадағалап қажет емес. Балаға бір-екі еркіндік беру керек. Содан кейін сол еркіндіктің ішіндегі жіберілген қателікті баламен ақылдасып отырып, баламен келісе отырып, баламен сөйлесе отырып, оған коррекция жасалуы керек. Сонда бала жаңағы біздер құлап қалады екенімізде бала жүрмей қалмайды, құлап-құлап үйренеді. Сол сияқты ол балада бір артық шығын жасап жүреді, компьютердің ойын төлеп жіберу мүмкін, немесе көп шоколад алып қою мүмкін, ештеңе етпейді. Егер біз барлығымыз, біздер қазір үлкен азамат ретінде біз қаржы жұмсауды білмейтсақ, балаға не қандай сұрақ болуы мүмкін? Неге десеңіз, бізде жалпы совет үкіметінің кезінде біздің осы бүгіндегі деңгейдегі орта жастағы азаматтарды қарасақ, бізде қаржылық сауаттылық аясында мектепте де, жалпы мен өзім қаржыгермін, үш мамандығым бар, иә. Қаржыгер университетін бітірген кезде де бізге оны нақты қаржы дегеніміз мынау, оны былай істеу керек, жанұяда қаржы ондай ешқандай сабақ болған жоқ. Жалпы білім берді. Сондықтан жалпы білім ішінде осы қаржылық сауаттылықты біз жанұядан бастап үйретілу керек. Және де мен осы сұрақты мемлекет тарапынан да қойып жүрмін. Жалпы мектеп жастан бастап, бала жастан бастап қаржылық сауаттылықты ояту, оны дәріптеуді
мектеп сабағына да қосымша ретінде қосымша ретінде кіруі керек. Пән ретінде емес, қосымша аясында бір тақырып ретінде қарастырылып кету керек. Неге десеңіз, баланың әліппе ретіндегі жалпы формуласы баланың басында қалу керек. Ол не үшін, қалай және де неліктен. Немесе егер қазір өкінішке орай баланың пәні көп қой. Егер сондай қиындық тудырып атқан жағдайда ата-аналармен жұмыс жасалу керек. Ата-ана өз тарапынан баламен үйде жұмыс жасау қажет деп ойлаймын. Жақсы. Онда қарапайым бір сұрақ қойық. 60 мың теңге жалақысы бар аналар болады. 600 мың теңге жалақысы бар аналар болады. Иә? Екеуіне бір заманда өмір сүріп жатыр. Нанның бағасы екеуіне де бірдей. Иә? Кегісі келген көйлектің бағасы екеуіне де бірдей. Иә? Өмірге ғашық кеде қалай өмір сүруге оларды? Екеуінің көйлегінің бағасы бірдей дегенге келіспеймін. Неге десеңіз, 600 мыңге пайда табатын адам 600 мың емес 60 мыңның көйлегін қарайды, 60 мың теңге табатын адам 6 мың теңгенің көйлегін қарайды. Мысалға, бұл жерде жалпы қаржылық сауаттылық деген ол қанша ақша табуды қарайды, бірақ келгісі келетіні. Келгісі келеді, түсінікті ғой. Енді мен қаржылық тұрақтайтын болсам, қаржылық сауаттылық деген ол қанша ақша табуды емес. Қаржылық сауаттылық деген ақшаға деген көзқарас және бар ақшаны реттеу. Ал енді өмірге деген махаббатты қалай жоятын, жаңағы элизаматтық сұрақты қарайтын болсақ, енді бұл жерде мен ойлаймын, көп зат алғанша бір зат ал деп, оны мақсат ретінде қойып, ақшаны үнемдей отырып алса болады. Үнемдеп отырып алса болады, иә. Тағы да бір телефон қоңырау келіп тұр екен, қабылдап үлгерейік, одан кейін бізге Маржан да сөзге араласам дейді, иә. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Амансыз ба? Амансыз ба? Сәлеметсіз. Мен дегенім, мен ақша жинап тауып, кішкене ақшаның басты құралса. Саламатсыз ба, кішкене ақшаның басты құралса, сразу жаңағы алдын аламыз, сақина аламыз, кір аламыз, бір ақ рет аламыз деген сияқты. Қандай ақшамызды солай екен ба? Рахмет сізге, Алла разы болсын. Бұл өте қажетті сұрақ. Құрметті кішкентай инвестор, аз ақшасын алтынға айналдырып жүрген алтыным. Айтатын болсам, егер қаржыгер ретінде менің ақылымды кеңесім тыңдайтын болсаңыз, жалпы алтын ешқашан бағасын құртпайды. Ол доллар сияқты ауытқымайды. Жалпы адамда мақсат болу керек ең бірінші. Егер сіз ол мақсаттағы ақшаны ұзақ мақсатта жинейм десеңіз, онда валютамен ұстаған дұрыс. Ал егер инвестиция ретінде кішкентай болса да ақшам жиналып тұра берсін десеңіз, онда алтын сырға сақина алып қойсаңыз болады. Бірақ оларды да таңдап алу керек, неге десеңіз, жылтырағанның бәрі алтын емес. Сапалысы бар, сапасы бар. Шарымды жер білет, қоларымды сай білет, қазіргі таңдағы валютаның жаңағы долларды алып қарайтын болса, қазір біздің жалпы біздің теңгемізді әбден қысып, тұншықтырып тұрған жағдай бар. Біз өте қатты тәуелдіміз, иә? Әлемдік неден алып қараған кезде. Енді бір қаржыгерлер сіз сияқты айтады, алтын құнын ешқашан жоғалтпайды. Егер ол таза, сапасы биік алтын болатын болса, әрине. Бірақ біздің жаңағы нарықта қазір алтын арзан, майысып қалатын деген сияқты алтындар көп. Ол ешқашан ертең ол өз құнын бермей қалуы мүмкін, иә? Оны да ескере кеткен жөн шығар. Ал кейбіреулер айтады, қазіргі таңда бүткіл әлемде әмір етіп тұрған валюта ол доллар дейді, иә? Сіздер не дейсіздер? Қазір біздің теңгенің құнсыздану одан сайын жүре бастайды ма? Не істемек керек? Қазір бәрі алаңдап отыр. Бұл қайда шарықта өсіп бара жатыр. Мысалға ше, бұрын 500 теңгеге, 700 теңгеге алған жаңағы сұйық майымыз пісте май деп жатады ғой. 1000 теңгенің үстіне шарықтап кетті. Бірақ біз отбасымызда сұраныс қалай жасаймыз? Егер біздің мемлекетіміз біздің халықтың жалақысын көтере алмайтын жаңағы есеп жорғада келе жатқан сұрақ болып кетті. Бұл сұрақтың аясында егер осы долларға келетін болсақ, мен қаржыгер ретінде айтарым, жалпы доллар әр уақытта өсетін болады. Неге дейсіз ғой, неге десеңіз, біз доллардың құлымыз, долларға тәуелдіміз, жалпы біз тәуелді мемлекетпіз. Қай уақытта біздің ішкі айналымдағы тамақты, сұйық майды, ішкі айналымдағы киімді өзіміз қамтамасыз етеміз, сол кезде біз құлдықтан шығамыз. Ол біздің мемлекетте бар ғой. Бұл материалды құлдық. Жалпы сіз доллардың көтеріліме деген сұрағына айтатын болсақ, біздер жаңағы үйдегі сұранысқа жанұя қалай жауап береді, мемлекет тұрғыда ол сұраққа жаңағы бағдаршам болмаса деген сұраққа айтып тұрсыз ғой. Бұл жерде біздегі Қазақстанның тәуелді болмас үшін, біз басқа валютаға тәуелді болмас үшін, біздегі іш-әрі
тамақпен, үй салғандағы жаңағы алатын заттармен қамтамасыз ететін зауыттар, өзіміздің ішкі сұранысымызды қамтамасыз ету керек. Сол кезде ғана доллардың тұрақталуы мүмкін. А жалпы бүгінде 5 жылдықта, 10 жылдықта доллардың бағасының құлымыз біз. Неге десеңіз, біз сұраныс тудырамыз. Үй салат, арматураны біз шетелден аламыз. Сұйық май, тамағымызды қуырамыз, майды Ресей мемлекетіне аламыз. Жалпы бізде өзімізде неғұрлым мақтанында киім аламыз, басқа Түркиядан, Европадан аламыз. Бізде шикізат бар, бірақ өндіре алмаймыз. Енді ол сұрақ өте біздер айтатын сұрақ емес. Ол мемлекеттік сұрақ болғандықтан жалпы тіке сұраққа жауап бердім деп ойлаймын. Жақсы, қазан басында тұрып, қазақтың қыз-келіншектеріне қажетті болған қаржы үнемдеудің аспай-ақ қояйық деп отырсыз. Оныңыз да жөн шығар. Сіз енді қазір биік басқа телеарналарда жүріп, өте биік-биік сұрақтарға жауап беріп үйренгенсіз. Бірақ қазақ әйелі қаржылық, саяси қаржылық сұрақтардан да жаңағы хабардар болуы шарт деп ойлаймыз. Өйткені біздің әрбір отбасымыз кіші мемлекет екені ақиқат. Маржан ханым, сіз енді сөз арасына араласа отырыңыз. Кез келген айлығы әр түрлі жағдайдағы әйел заты қаржыны үнемдеп отырып, өзінің отбасылық қаржылық жағдайын көтере ала ма? Негізі ризық Алладан дейді ғой. Алла егер берекесін келтіріп қойса, бастысы табысы адал келіп жатса, ішіп жатқан асы адал болып, Алла оның берекесін кіргізсе, яғни берекені шүкіршілік арқылы әр әйел адам шүкір еткен сайын ол нығметі келе береді дейді ғой. Сол сияқты әбден болады деп ойлаймын. Бұл жерде де тағы қаржылай сауаттылықты кішкене өсірсе, жаңағыдай есепке алса, бізде қазақтарда көбісінде есеп жоқ негізі. Есептей алмаймыз да, қай ақша қайда кеткен. Есептей аламыз, жалқаулық десеңізші. Мүмкін, иә, солай шығар. Есептегіміз келмейтін шығар. Миллион тапқан адам миллион жойет, жүз мың тапқан адам жүз мың жойет. Сондықтан келген ақшада береке тек ол жаңағы өзіңіздің сыйластықпен қарап ақшаға деген сіздің қызметіңіз. Мен солай айтсам деп дұрыс ойлаймын. Жарататын жері дайын тұрады дейді ғой, оны тежей алатын тек өзіміз. Қазір енді қазақ қыз-келіншектеріне көптеген қаржы үнемдеудің, қаржыңды көбейтудің неше түрлі шарттар, біреу 6 қағиданы айтады, біреу 8 қағиданы айтады. Жалпы өміріңізде ұстанып көрдіңіз бе? Арнайы бір оқуын оқып, сол ережелерді сақтандым деп айта алмай, тек күнделікті жаңағы тұрмыстағы өзіме қажет дегенін алып отырдым. Енді негізі тұрмыс құрған бала шағасы бар, әйелдің әрқайсының өз есебі бар. Баласын мысалы киімнен үнемдеу мүмкін, размер үлкен куртканы алып келесі жылы тағы кигізем деген сияқты. Енді әйелдер ақылды ғой, енді барынша үнемдеу мүмкін. Тек бұл жерде әртүрлі отбасылар бар да, әлеуметтік жағдайы төмені бар, орташасы бар, жоғарысы бар деген сияқты. Бұл жерде бір формуланы айта алмаймыз осындай деп. Тек қана шүкірлікпен жаңағы есебіңізді дұрыстаңыз деген кеңесіміз ғана жөнді шығар бұл жерде. Мұсылман қауымда өсімқорлық деген күнә екені ақиқат. Кредиттің де рәсуашылдық. Енді жалпы өз басыңыз осы кредит дейді ғой, соған ұрынған кезіңіз болды ма? Жоқ, Аллаға шүкір кредит алып көрмеппін. Оған ұрынған жоқпын. Бірақ айналамда содан опық жеген жандар бар. Тіпті құрбыларымның арасында осы жақында ғана сөйлескен едім, бір құрбым өте өкінетінін айтты да, соған ол енді уже жауап бітіп жатыр, бірақ сонда да осы жауап біткен уақыт дейді, бір бітпейтін уақыт сияқты көрінді дейді. Сол кезде мен ана сөзінен сезіндім де, қаншалықты қиын екен ол. Айлықтан айлыққа бар табысыңды соған жабуға жібересің дейді. Кішкене жаңа сіз айтқандай, жеңіл ойлайды екен басында алған кезде, ой, төлей саламыз, тұрақты жалақымыз бар, сенде бар, менде бар деген сияқты. Иә, осы жерден ұрынып қалады да бізде көбінесе. Жақсы, біздің телеграм желісіне келген тағы да бір сұрақ бар екен, онда қойып үлгерейік. Сәлематсіз ба, сырласайық бағдарламасы, сәлематсіз ба. Ақша жинау мәселесі, мен ақша жинап көрмеппін өмірімде. Қолымда ақша тұрмайды. Шашып жүрген жақсы көремін. Егер қалтамда соңғы 500 теңге қалса, сонда жойып тастаймын. Соны өзінде ақша біткен бойда маған қайта ақша келе қалады. Алла әр адамға несібе беріп қойған ғой. Сондықтан ақшам жоқ деп, бар деп алаңдаудың еш қажеті жоқ. Қалаған нәрсеңді алып, жақсы өмір сүру керек. Есептеп жазып отырудың түк қажеті жоқ. Ақшаны есептегенде Алланың алдында
жаңағы есебімізді де түгендейік деп айтқым келеді. Атырау қаласынан сізге де құрметіміз шексіз. Оқсыңде өзінің өмірлік ұстанымы бар, қағидасы бар. Жалпы, бұдан біз нені айтқымыз келеді? Маңдайыңызға Алла Тағала қандай ризық нәсібені жазып қойды, одан бір тиын артық емес, кем демес. Ал енді қатты байғысы келіп жүрген адамдарға біз таразыға тұратымыз ақиқат. Әрбір тиын үшін жауап беретін. Оның адал жолмен келгені, басқа жолмен келгені, өсімқорлықпен келгені барлығы ақиқат. Қалай біз өсімқорлықсыз, пайызсыз қазіргезде кәсіпті керемет гүлдендіреміз. Мысалға, өзіміздің қарапайым қыз-келіншектер үйінде отыр, үйінде отырып, әртүрлі желілерде отырып, байудың амалдарын жасап жатыр. Адал ма? Мен адал дер едім, егер оны қарызсыз бастаса. Негізі кәсіп бастаған кезде кез келген адам айтады, шығыс шықпай, кіріс кірмейді деп. Бірақ шығыс деген шығу осы екен деп, қарызға белшесінен батып кеткен ол да орынсыз. Ең алдымен, мысалы, сізде жоспар болса, мысалы, орамал сатам, сонымен айналсам десеңіз, алдымен жинаңыз дер едім. Сәл-сәл кішкене үлкеннен емес, сәл-сәл кішкенеден бастаңыз. Мысалы, бірден дүкен ашу емес, үйде онлайн мысалы сатыңыз. Инстаграмның қазір дамыған уақыты. Немесе маған жазыңыз жарнамаға. Солай орамал сатылу арқылы менің айналамда өте көп. Орамал сатып ақ 500 мың үстінде айлық тауып отқан қыздар көп. Мысалы, біреу тігіп сатады дегенде. Тек қана жай ғана жай қадамдардан бастаңыз деген келеді. Өзі білесіз, айналысқан кезде это моё дейді, ол менікі, бұл менікі екен деп ары қарай ұстап қалу ол өзіңізге байланысты. Бірақ кредит алып, кәсіп бастаудан, я іс бастаудан қашыңыз дер едім мен. Мен қосарым болса, осы жерге екі жауап ретінде. Біріншісі, әр уақытта сүйікті ісімен айналысу керек. Қолыңнан не келеді, ол және сүйікті ісің болу керек. Біріншіден қолыңнан келетін жұмыспен, екінші сүйікті ісіңізбен. Егер сіз қолыңыздан келетін іспен істесеңіз, оның жаңағы өзінің ақысы төмен болады. Оны сатсаңыз да үстінен бір пайда көре аласыз. Екіншіден, егер сіз банкрот болған жағдайда сүйікті ісіңізбен айналсаңыз, одан сіз ләззат аласыз. Сонда жаңағы өмір ғажап болып жүре бересіз. Содан кейін кредит жөнінде айтатын болсам, жалпы мен өте кітап көп оқимын. Шетелдік барлық баспаналардың егер есептеп талқылап көретін болсам, көптеген бүгіндегі әлем нарықтағы миллионерлер былай айтады, бизнес бастаған кезде сол ақшаны жоғалттым дей бер дейді. Сондықтан бизнес бастадыңыз ба, басынан ол ақшаны мен жоғалттым деп ойлауыңыз керек. Іс-әрекетіңізге береке болса, тәуекелге барасыз. Санаулы тәуекел деп атаймыз бұны біз қаржы тілінде. Сонда сіз басынан бастап ол ақшаны мен осымен қоштастым деп есептеуіңіз керек. Енді Әсел ханым, сіз қаржыгер мамансыз, сіздің алдыңызға мықты-мықты миллионер болған дейміз, болмаса өте мықты-мықты кәсіпкерлер келіп сізден ақыл кеңес ала ма? Әрине, міндетті түрде. Қаржылық сауаттылық болмаса да миллионер болып кеткен азаматтар, азаматшылар бар ма жалпы? Бар. Сәттілікке байланысты. Және де сол кездегі уақыттағы оқиға байланысты. Мен сізге бір кезде айтайын, менде бір киім сатып, есі танып, терлеп, Түркиядан, Қытайдан, Қырғызстаннан дорбар қалап жүрген менің бір таныс қызым болды. Карантин болып барлығы жабылған кезде, ол бір 2-3 күннің ішінде маска тігуді шешім қабылдан маска тікті. Сол маска тіге отырып, ол бір жылдық тауар айналымын шығарып алған кез болды. Коронавирус кезінде басталған кезде, барлығымыз пандемия басталып, ойбай масканы қолдан жасаған кездерімізде. Сондықтан әр азаматтың тәуекел, жалпы бизнес дегеніміз ол тәуекел. Ал ол болды ма болған жоқ па, ол оңды солды тәуекелділіктің нәтижесі деп ойлайым. Сондықтан кез келген уақытта жалпы ол сәттілікке, сол кезде ол тауардың сұранысқа елуіне, және де көп уақытта көп білгенде жақсы емес негізінде. Көп білсең, сенің ана машинаны қаттайда білсең, оңға жүруге болмайды, солға жүруге болмайды, мына жерде поворот дұрыс емес деп жүре береді ғой. Ал егер ол сол тәртіпті, ережені білмеген кезде, сол болмайды деген кездерде бір жаңадан мүмкіндіктер пайда болады. Мен сіздерге бір осы жерге бір нені айтайын, шетелдік үлкен осындай Гарвардта болған дүние, мұғалім келіп барлық студенттерге жаңағы тақтаға екі есеп жазған, бір бала ұйықтап қалған студент бала, содан кейін бір мезде ұйқы қанып тұрса, не мұғалім жоқ дейді, не басқа студенттер жоқ, бәрі кетіп қалған, содан кейін қараған тақтада екі есеп тұр, келесі аптада осы сабақ қайталпаға екі есепті көшіріп жазып алғанда үйіне кеткен, бір аптадан кейін қайтадан жаңа сабақ болған кезде, сосын жаңағы айтыпты, кешіріңіз мұғалім, мен ұйықтап қалдым сол күні, мен тек бір
есепті ғана шығар алдым деп. Сол кезде мұғалім айтыпты, бұл жалпы ешкім бүгінгіне шығарылмаған екі есеп болатын деп. Сондықтан ол білген жоқ, ол шығаруға болмайтын есеп екен, және де оның шешімі жоқ екен. Сонда біз оның жаңағы жалпы шешімін, тәртібін, жолын білмеген кезде біз басқа ойымен жаңа қадамдар жасауымыз мүмкін. Ол да бір шеберлік, әрі тәжірибемен де келеді. Әрі жақсы. Сондай дүние деп ойлаймын. Бізде тағы да телефон қоңырауы бар екен, қабылдай білу керек. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Мен Шымкент қаласынан хабарласып тұрмын. Өте қуаныштымыз. Менің әйгерім. Ақша үнемдеу туралы айтып жатырсыздар ғой. Мен көп естимін, биткоин, криптовалюта дегендерді. Сол нәрселер бізге игеру керек нәрсе ма, әлде керегі жоқ па, соны білейін деп едім. Ол да әлде ақша жинаудың бір түрі ма, қатысы бар ма оған? Бұл негізінде осы қазір қойылу керек сұрақтың біреуі болатын. Әйгерім, рахмет сізге хабарласқаныңызға. Қазір мамандар жауап береді. Жалпы осы бізде мұсылмандар үшін харам ақша ма, халал ақша ма? Жаңа криптовалюта деп жатамыз, көптеген өнер адамдары да сонымен қазір үгіттеу жүріп жатыр. Мен енді жолдасым бес уақыт намаз оқитын адам, бірақ мен өзім әлі намазға келген жоқпын. Енді сіздер айтатын боласыздар, бірақ жалпы менің білетінім бойынша, өзімнің енді бар білгенді айтатын болсам, жалпы қандай да болмасын пайыз үстем ақы алу, ол харам болып есептеледі. Егер сіз мен дұрыс айтпасам, сіз мен реттеп қойыңыз. Ал енді жаңа осы биткоин бойынша жауап бере берейін бе? Әрине. Енді мен айтатыным, біздің қаржылық сауаттылығымыз әлі өте жоғарылаған жоқ, біз білмейтін дүниеге ақша салатындай. Ол бір. Екінші жауап, биткоин және басқа да валюталарға сіздің егер артық мен осы ақшаны жоғалтуға дайынмын деген ақшаңыз болса, әрине салуға болады. А бірақ мен өзім эксперт ретінде басқа да кішкентай нәрседен бастау керек деп ойлаймын. Неге десеңіз, енді бізге хабарласып отырған көрерменге айтарым, мақсат қоя отырып, сол мақсатқа ақша жинау керек. А биткоин деген инвестициялық тұрғыдағы нәрселер ақшасы байып көбейген кезде, мына ақшаны қайтсам екен деген кезде сол сұраққа оралуына болады. Көңілі тықтайтын бір сұрақ қойсам бола ма? Қаржыгер келіншегі бар отбасында кім үйдегі қаражатты ұстайды екен қолына? Бұл жерде жалпы қаржыны кім ұстай алады, сол кісі ұстау керек. Жаңа сіз айттыңыз. Иә, мен бұл сұраққа жауап бердім жаңа тікелей эфирге сіздің парақшадағы. Бізде маған көп келеді, әйел азамат ақша ұстаса дұрыс, ер азамат ақша дұрыс. Мысалға кейбір жанұяда ер азамат та күшті ақша сұрайды. Бізде мына әйел азамат қазір мықты болып кеткен ғой. Мықты болып, одан да мықты болғысы келеді да. Жарыса отырып, қазір мықты болып жатырмыз. Осы жақсы қасиет па жалпы? Әйел адамға ердің алдына шығып қайта. Мен дұрыс емес деп ойлаймын. Ойқастап. Неге десеңіз, мен ер азаматтарды сыйлаймын. Үш жылдың анасымын мен өзім жалпы. Алла берсе үш келін күтіп отырмын. Сондықтан жалпы ер азаматтың алдына әкем бар, ағам болды. Сондықтан мен ойлаймын, ер азаматтың алдына шығып жүгіруде ер азаматқа өзім жұмыс қалдыра алмай жатыр, ол енді басқа әңгіме ғой. Ал енді қаржылық тарапына айтатын болсақ, кейбір жанұяда ер азамат та өте жақсы шынайды. Бәрін әйелге сұра беріп жатағы да жақсы емес. Неге десеңіз, жалпы мен ойлаймын, жанұяда жанұялық жауапкершілік болу керек қаржылық тарапта. Неге дейсіз ғой? Неге десеңіз, әйел өзінен өзі аяп жыртық етікпен жүреді, өзімен өзі экономдап. Ер азамат жүреді, Massimo Dutti-де киініп, вау деп кофесін ішіп, керемет болып. Сондықтан жалпы мен ойлаймын, жанұядағы ауызбіршілік қаржылық бірге қойылған, нақты қойылған мақсаттардан басталады. Екеуінің бірге деген нақты мақсаты болу керек. Екеуінің сол мақсатқа деген жолы болу керек. Сол мақсаттың өзі оларды бір-бірімен одан да қатты жақындастырады деп ойлаймын. Бірге мақсат, кейбір кезде әйел азамат пен ер азамат отырады, сөйлейтін әңгімелері жоқ. Кредит төледің бе? Төлеген жоқсың ба? Кредит төледің бе? Сенде ақша бар еді ғой, жоқ еді ғой, не істедің, бүйттің, сөйттің. Кейбір ер азамат үйіндегі әйелінің несиені немен төлеп жатқанын білмейді. Кейбір әйел адам ер азаматының несиені қайдан алып төлеп жатқанын білмейді. Сондықтан жалпы жанұяда баланы үпектеп орап, оны жаңағы апта сайын 10 мың теңге қыдыртты қанша, бала да үйдегі жауапкершілікті білу керек. Бала білу керек, ақша қайдан келіп жатыр, қайда кетіп жатыр. Мен әке шешем не істеп жүр? Қазір несиені алып алады да, не әке жоқ үйде, не шеше жоқ үйде. Бала да біз қазір ютуб бізді тәрбиелеп жатыр, біздің балалардың барлығын. Дұрыс айтасыз. Неге десеңіз, ер азамат ретінде өзінің жанұясын, қай ер азамат үйін ақшасы әкеп бергісі келмейді, маған көрсетіңдерші, мен бар ғой, басым дейді, сәлем беремін. Бас кеспеймін мен, батыстың қызы біздер, басы өзіміз кеспеймін. Өзіміздің басымызды кестірмейміз. Ер азаматта ол да бала шағасына
жақсы көмектес келеді. Ол да анасын санаторияға жерсі, ол да әкешесіне мәшін алып беріс келеді, ол да әкешесінің үйін ремонт жасап беріс келеді, ол да бәрін істегіс келеді. Сізді бізде ойлаймыз, біз қазақта ойлайды, ой бай, орыстар кезінде қыз бала туған жақсы деп айтатын, дұрыс екен, қыз бала үйге тасиды екен. Жоқ, ондай ер азаматтар да бар. Сондықтан бұл жерде ер азаматта, әйел азаматта бірге жауапкершілік таныта отырып, қаржылық сауаттылықты балаға да үйрете отырып, бірге қабылдап, және де жанұялық общий бюджет болу керек. Шаңырақты шайқатпай, шаттық шақырып, шашу да шашалатындай жағдайға жетейік деп, телефон қоңырауын қабылдап үлгерейік. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Мен сұрақ қояйыншы деп едім. Қоя қойыңыз. Қастарыңыз күшті екен. Мына мен Маржан ханыма қояйын деп едім. Маржан ханымды инстаграмнан танимын, білемін, көремін, өзім де оқимын. Бізде әйелдерде бір мәселе бар ғой, кішкене жеңілдіктер, жаңағы қысқы жеңілдіктер, жасы жеңілдіктер дегенді көрсетеді, керек болсын, керек емес болсын, сол қолынан сен алып қалуға тырысамыз. Сосын ақшаның есебін біле алмай қаламыз да. Осындай жағдайлар Маржан ханым сіздің басыңызда болды ма? Жақсы, рахмет, жалпы жеңілдік дегенде адамдар ойлайды, арзан ұтымды деп. Негізі жеңілдікті қай кезде қояды? Сезоны өтіп жатқан киімге қояды. Мысалы, бүгін келген қыстық пальтоға, я болмаса курткаға, мысалы, бағасы 30 мың болса, оған жеңілдік қоймайды. Оның қашан уақыты өтеді, мысалы, қыс аяқталып жатыр, көктем келе жатыр, уақыты кетіп баратыр, сол кезде жеңілдікке қояды. Уже сәні кетіп баратқан кезде, уақыты кетіп баратқан кезде. Егер сіз жоспармен келесі жылы кием деген ниетіңіз болса, әрине жеңілдікпен алуға болатын заттар да бар, тұрарлықтар. Бірақ көбінесе жеңілдікке бұл жерде бұл маркетинг деп айтуға да болады. Жеңілдікке ұрынып қалып, жаңағы бағасын көреді, 90% 2+1 деген сияқты ұрынып қалады. Негізі жеңілдік көбіне сезоны өтіп баратқан, сәні кетіп бара жатқан киімдерге қойылатын, естеріңізде ұстаңыздар. Әрине біз әйелдерге бәрімізге де ұнайды скидка болғаны, аралаймыз, қараймыз, енді оның арасынан да керегін теріп алуға болады жалпы. Жақсы. Ханымдар, енді біріңіз қаржыгер, біріңіз жаңағы блогер ретінде, біз былай істеп көрейікші, кәдімгі өзіміздің қазақ қыз келіншектерінің қазан ошақ басына келеке. Былай делік, иә, мысалы сізге келіп отыр, айтады, маған көмектесіңізші ханым, біздің үйімізде осынша кредитіміз бар, жаңағы ана банкта, мына банкта, мына банкта деген сияқты, иә. Бірақ мен бір нәрсе жасап, сол кредиттеріміздер жағу, отағасына көмектескім келеді. Қаржылық жаңағы бір сатыға жоғары көтерілуге не істесем болады деп келіп тұр алдыңызға. Сіз не ақыл айтасыз? Мысалы, бізде көбіне көрермендеріміз осындай топтан. Ондай адамдар маған жеке де келеді. Бұндай кезде ең бірінші бастарына несие болса, жаңа айтып кеттім бас жоғарыда, міндетті түрде жалпы отырып, ешқандай мен өзімнің көрермендеріме айтамын ғой, дәптер алып жазыңдар деп, қымбат дәптер алып жазып жүреді, ондай қымбат ештеңе емес, 12 дәптерлік бұрын өзіміздің мектептік дәптерді алып жазу керек. Мен жаңа өзің орныңды анықтау, егер жаңа сіз сұрағыңыздағы үш несие болса, бірінші өз орныңды анықтау, екіншісі мен анықтадым, жолдасыма көмектескім келеді десе, онда екінші жол ол жаңағы несиенің ең қымбатын анықтау. Неге десеңіз, көп уақытта біз 80 мың теңге, 100 мың теңге несие салсақ, оның 80 мың теңгесі пайыз болып жатады. Сондықтан ең қымбатты несиені анықтай отырып, алдын ала сол несиені жабу. Басыңызда несие бар, басыңызда қымбат несие бар кезде ақшасыз жинау мүмкін емес. Мүмкін болса да ол 1%, 100%, 1-2% ғана жинау мүмкін. Және де сіз қалай қаржылық сауатты екеніңізді өзіңіз есептейсіз, егер сіз күнделікті 100 мың теңге несие төлеп отырсаңыз. Сондықтан ай сайын бір қаржыдан үнемде бір соманы анықтай отырып, сол соманы ай сайын несиені жаба отыру керек. Неғұрлым несиеден құтыласыз, сол ең бірінші, жаңа екінші біздің қадамымыз. Үшінші қадам ол толық несиені жаба отырып, сіз несие жабаған кезде үйренесіз бір 50 мың, 100 мың реттеп жинауды. Сол 100 мың теңгені қалыпты түрде бізде ең осы практикадағы дүние, біз көп уақытта несие аламыз да несие төлеу білеміз. Біздің несие төлеу мәдениетіміз бар да, ақша жинау мәдениетіміз жоқ. Сондықтан несиені төлеп-төлеп келген мәдениетіңізді ары қарай ақша жинауға алмастыру керек. Алмастыру керек. Өте керемет, құнды ақыл айттыңыз. Жалпы әйелі жинағыш, күйеуі ақшаның бетіне қарамайтын отбасылар болады, немесе керісінше, қалай ортақ мәмілеге келуге болады? Ортақ мақсат.
ортақ мақсат міндетті түрде бағана жоғарыда да айтты ғой, бала шағаға әйел мен ер азамат бірлесіп ақылдасу керек деген. Жалпы негіз айтады ғой, махаббат деген ер мен әйелдің бір-біріне қараған емес, екеуінің бірігіп бір жерге қарағаны дейді. Иә, екеуінің мақсаты ортақ, айтатын әңгімесі ортақ. Мысалы, қаржында ақылдасу керек. Онда ол орынды. Мысалы, осыны алып жатырмын, ертең осыған жұмсасақ, алдағы уақытта осындай алсақ деген сияқты. Ол да бір әр жоспар. Әрі ер мен әйелдің арасындағы әдемі бір қарым-қатынас деп ойлаймын. Бірге жоспарлап, әр нәрсеге бірге жету. Армандау, мақсаттау. Сосын балаңызды да мысалы дүкенге жіберетін болсаңыз, мен енді ұлым әлі 6-да, бірақ айтамын да сонда да. Мысалы, нан жіберсеңіз дүкенге. Көріңіз да, балаңыз дачасын дұрыс алып келе ме? Мысалы, содан бастап, біздің негізі бәріміздің тәрбиемізде солай үйретті ғой басында. Нанға жібереді, жаңа қайтарымын дұрыс алып келуің керек. Мысалы, есептеуің керек та, өзің іште есептеп тұруың керек дүкенге барғанда. Сүт аламын, нан аламын, қалғаны мынша. Қазмамаға апарамын деген сияқты. Ол да бала кезден келе жатқан фундамент та. Соны біле білу керек адамдар. Бір нәрсе езі тартар болсын. Бала күнімізде деген жаңағы алаңға сырлауымыз, енді жалпы өнер адамдар алаңға сырлау болды. Үйден жібереді ғой, осынша бөлкен нан алып келесің, осынша жаңағы томат пастасын алып келесің деп бүйтіп қайталап келе жатасың да, сеткаңды көтеріп екі бөлке нан, бір бөлке қара нан деген сияқты. Сосын бір неден төмпешіктен секірген кезде ұмытып қаласың да, сосын қайтадан тұрып есіңе түсіресің, тағы да секіріп, сосын қайтадан үйіңе барасың. Мысалы, мама не деп айтып едің деген сияқты. Жай есі тартар болсын деп айтқаным ғой. Жалпы негізі мынадай нәрсе бар, иә ханымдар, жасырмайық біз енді өзімізше әңгіме ғой былай алып қараған кезде. Осылай қыз келіншектер осылай отырып әдемі шай басында айтады, сен не істемесеңші дейді, бір бірін айтады, мен күйеуіме ананы сонша тұр деп айттым, сөйтіп үнемдедім де, ананы анаға қостым да, жаңағы жалпақ тілде айтқан кезде байымнан жасырған ақшам бар деген сияқты нәрсені айтып отырады. Осының дұрыс бұрыстығына, енді бұрыс дұрыстығын мен өзім жақсы білемін, бірақ қыздың қыз келіншектеріңізге кеңес болсын. Жалпы әйел адам ерінен жасырып ақша жинауы қаншалықты дұрыс? Жасырып ақша жаратқаны жаңағы негізі өтірік деген ол өте жаман нәрсе. Ол өтірікті жабу үшін сен тағы да өтірік айтасың, ол өтірікті жабу үшін үшінші өтірік айтасың. Солай өтіріктің астында қаласың да өтірікші боласың. Жасырмай үйреніңіз, ашық айтып үйреніңіз. Жалпы мен осыны алғым келеді. Ашық айтып, иә, осыны алғым келеді. Ақша бөле аласыз ба? Иә, алып бересіз бе десеңіз, еркелеп сұрап тұрған әйеліне әрбір ер азамат алып бергісі келеді, онсыз да бар жағдайын жасағысы келеді. Тек жасырмаңыз дедім. Ашық айтып үйреніңіз. Және жасырын ақша жинау деген, білмеймін енді жасырын ол қалай, бөлек жинау ма? Мүмкін енді табыс табады әйелдер, мысалы ер азаматта әйелде табыс табатын отбасылар бар ол жерде. Бірақ жасырын жинау деген кішкене мен түсіне алмаймын да, ол жасырын жинағанда оны қайда жұмсайды? Бәрібір сол отбасына жұмсайды ғой. Бір отбасы, бір балалары, бір үйі, бір тұратын жері, бір деген сияқты. Жасырып сыр қалса да көреді ғой оны тағып жүргенде. Мысалы кейстер бар менде, әйел азамат ер азаматынан жаңа тығып ақша жинейді, бәрібір сол жанұяға жояды. Сосын айтамыз, сонда айдың соңында сіздің плюс минусыңыз бір бірімен келмей қалады ғой десең, соны айтпай жоямын. Мен айтамын, одан да сонша өтірікке өтірік жамағанша, одан да басын ашып айтып жойған дұрыс емес пе деп. Сондықтан жалпы енді өзім, мен адамгершілік тұрғыда мен ойлаймын, жалпы кез келген нәрсеге ертең жауап береміз ғой, сондықтан өтіріктің басы жақсы емес. Олай тек өз өзін ғана алдайтын сияқты, бірақ алданғанда да пайдасы жоқ алдануда. Иә, бәрекелді, тамаша. Әсел Жарасқалиқызы, жарасымда әңгіме болып жатыр, тұшымда әңгіме болып жатыр. Нәзік тіліңізбенен қыз келіншектерімізге ернің алдында емене отырып ақшаны адал жолмен арлыққа, ибалыққа, адалдыққа сіз де бөлеп әңгімемізді әдемі қылып отырсыз. Сөйтіп отырған кезде біздің бір сағатымыз зу етіп өтіп кетіпті, иә. Жақсы, бір сағат уақытты біз пайдаға, кәдеге жарайтындай ақыл кеңестерге толтырдық деп ойлаймын. Сіздердің құзырларыңызда бір минуттан көрерменімізге әдемі сау сәлемет айтайық. Сіз бастайсыз ба, мен бастаймын ба? Бастаңыз. Құрметті көрермендер, біріншіден үлкен рахмет. Айта кететін болсам, ең маңыздылығы қанша ақша табуда емес, ең маңыздылығы қанша ақша жинауда. Сондықтан егер бүгіннен бастап өзіңіздің келген пайдаңызға есебіңіз жоқ болса, шыққан шығысыңызға есебіңіз жоқ болса, оның да керіс күні де жақында. Неге десеңіз, бүгіндікте сіз ақшаны басқара алмайтын болсаңыз, болашақта ақшасыз уақытыңыз сізді басқаратын болады.
ол жаңа мақсатсыз алынған несиелер мен өтірік әңгіме, ұрылық, соның барлығы содан шығады. Сондықтан бүгіннен бастап қаржылық сауаттылығыңызды арттырып, өз қаржыңызды тек өзіңіз ғана билеңіз. Алғыс білдіремін, өте керемет тақырып болды, маған да ұнап жатыр. Әрине, бар болған, бай болған жақсы дейді ғой. Көршің бай болса, қуан, саған бөліп бермесе де сенен сұрамайды дейді. Сол сияқты, әрине, бар болған жақсы. Өзіңмен өзің, өз жыртығыңды өзің жамап, ешкімнен сұрамай отырғанға не жетсін әрине. Бар болыңыздар тек қана адал жолмен, шүкіршілікпен, ниеттеріңіз түзу болсын дегім келеді. Аман болыңыздар. Жалпы қазақ халқымыз бай қуатты болсын деп тілеймін. Денсаулық болсын, денсаулық болса десеңіз, бәрі келе береді. Жаңа өзіңіз басында айтып кеткендей, отан жан отбасыдан басталады. Қаржылық, қаншалықты қаржылық тұрақты отбасымыз болса, соншалықты елімізде тұрақтылық болады. Мүмкін бүгіндегі отбасылымыздың тұрақтылығы жоқтығынан елімізде тұрақтылық жоқ шығар деп ойлаймын. Өте. Өте ойланатын, көтеретін жүгі ауыр сұрақ қойдыңыз. Сондықтан мемлекетімізде тұрақтылық болу үшін әрқайсымыздың кіші мемлекетімізде де тұрақтылық болу шарт шығар. Айтарға хақым бар болатын болса, аяулы қазақтың қыз-келіншектері, мен өз тарапымнан айтатын болсам, ризық нәсібінің бәрі Алладан. Маңдайыңызға қанша тиын жазылған болса, соны сіз көресіз, соны пайдаға асырасыз. Тек қалай жұмсайсыз, еріңіздің алдында адал боласыз ба, ештеңені жасырмай ақиқатын айтасыз ба, сіздің берекеңіз де, сіздің ризығыңыз да. Алланың бізге берген басты несі, Алланың разылығын алу, еріңіздің разылығына бөлену. Осы жөнінде көбірек ойланыңызшы. Және де әрбір отбасына келетін қаржы, ол деген меніңше ері әйелі тапты емес, ортақ, сол отбасынан берілген ризық нәсібі. Ризықтарыңыз көбейсін, нәсібелеріңіз молайсын, қарыздан құтылайық, бай болайық, жақсылық болсын. Келесі эфирде жүздескенше.